Қытайда тұмау өршіп тұр. Респираторлық вирус әсіресе балалар арасында жылдам таралуда. Тіпті COVID-19 пандемиясымен салыстырғанда ауруға шалдыққан науқастардың саны күрт артқан. Қытайлық ғалымдар коронавирустан айыққан адамдардың иммунитеті респираторлық инфекциялар кезінде қатты әлсірейтінін айтады. Яғни COVID-тен кейін науқастардың өкпесі мен иммундық жүйесі зақымдалады. Сондықтан қазір вирус жұқтырып сырқаттанғандар көп екен. Қытайда аурудың бұрын-соңды болмаған өсу байқалады. Яғни коронавирустан емделген адамның денсаулығы болашақта да сыр беруі немесе өмір бойы демікпеден зардап шегуі мүмкін дейді ғалымдар. Қыстың келуімен респираторлық инфекциялар, тұмау және микоплазмалық пневмония сияқты тыныс алу жолдарының көптеген инфекциялары тіркелді. Алдағы 3 жыл ішінде коронавирус өршіп тұрған кезде де мұндай инфекциялар көп болған жоқ. Ал қазір ауруханаға келетін науқастар артқан. Менің ойымша, ауруды асқындырып алмас үшін біз COVID кезіндегі тәжірибені қолдануымыз керек. Яғни ауыр халдегі науқастарды ауруханаға жатқызып, ал ауруы жеңіл түрде өтіп жатқандарды үйіне қайтарып оқшаулау қажет.